ассалам бизнес болған соң команда жұмыс істеу керек жалпы бизнес саласына қай кезде өттіңіз қандай қиыншылықтарда болдыңыз қазіргі деңгейге жалпы қалай жеттіңіз адам еңбектенсе қаражат тауға болатынын түсіндім да барлық адам бизнес жасай ала ма жасамай ма әлде кейбір адамдар өзінің тегінде генінде болу керек па лнәрсе енді бұндай нәрсе бар да ә, бәрі бизнесмен болса бәрі жақсы есептесе ғалымдар неге байып кетпейді деймін кез келген нәрсені өте ұқыпты мұқият адал таза істеу керек алтын жерге жатпайды дейді ғой әрине бізге жапондардың үйреткені сенің мемлекетіңді ол мемлекет танымай тұрса сен компанияңды алып қылып таныстыру бес тиын осындай мысалы қазақтың қара баласы бизнесмен үлкен алып бір мемлекет алып бір халықаралық деңгейдегі брендті қалай өзіне ала алды егер де сіз жиырма бес мың дөңгелекті алып 2011 мың осы жылы сатсаңыз дейді біз сізбен ары қарай қазақстанға жұмыс жасаймыз сіз егерде жиырма төрт алсаңыз біз ары қарай сізбен жұмыс жасамаймыз Айтам, мен айтамын мен жылы мен айттым мен 500 жүз мың дөңгелек сатамын жылына мені қалдырсаңдар қалдыра, а так дедім солай жасабет едік олар түсінді біздің жұмыс жасай алатынымызды бір нәрсеге уәде беріп өзіне мақсат қойып соны орындау мақсат қойдың ба да, орындадым жаппай стан деген сөзді елестеткен кезде бізді демеген мемлекеттермен көп әлем елестетеді оны мойындауымыз керекнде билік болса қазақ елі деп қоя салатын едім жалпы растамушка мәселесінде осы эксклюзивті дистрибьюторлық жағы қандай эксклюзивті дистрибьютор болғандықтан өз бағамды растай аламын құрметті достар ә, теңше арнасына қош келдіңіздер ә, мен дәлелханұлы болатбек бүгін бізде қонақта ә, таныстыруды талап етпейтін соңғы уақыттары қайырымдылық және қоғамдық жұмыстарда белсенді атсалысып жүрген Дака моторс компаниясының негізін қалаушы және бірталай бизнестің басы қасында жүрген сырымбек таумырза қош келдіңіз ә, қош келді. Жалпы соңғы уақыттары сізді қоғамдық жерлерде көріп жүрмін мысалы бірнеше күнде, күнде астанада болдыңыз шымкентте Сарағашта, сосын алматыда болдыңыз жалпы ыыы ә, сізде офиста кім жұмыс істейді жалпы жұмыс бөлісі қалай сіздерде жалпы енді уағалейкум ассалам бизнес <голос> болған соң команда жұмыс істеу керек команда жұмыс істегенше сіз команданы бір жетістікке жеткізесіз көтеріп одан кейін ол командаға сенімділікті беру керек бізде анау төменгі жағдайға дейін кейде өзіміз кірісіп кетеміз ғой ол дұрыс емес ең бастысы барлық нәрседе сенімділік та қазір біздің енді басты саланы көп адамдар біледі окохама және траянг дөңгелектер ғой ол он шақты жыл басы он жыл болды ол команда әбден менің сеніміме кірді ә, жұмыс тәжірибе жинады сондықтан сол команда істепватыр ә, сол сияқты біздегі басқа салаларда сол мен өзім кәдімгідей кірсем көп уақытымды бөлемін бір екі үш жылда команда жиналады сол командаға басқаруға ары қарай сенімділікті беремін ол сенімділіктің мәселесі деп ойлаймын жалпы <гуси> <гуси> сенімділік мәселесі жалпы команда бойынша команданы қалай қалыптастырасыз мы адамдарды жұмысқа алған кезде қандай фильтрларыңыз бар қанда <гуси> <сізілдеріне>? <гуси> қызық зат бар менде көп адам жұмысқа келген кезде әсіресе ер адамдар ең төменгі жұмыстан бастайды ең төменгі жұмыстан бастап әр баспалдақты басып өтеді жаңағы ауыр көтермені істейді енді дөңгелек саласы болса дөңгелек ауыстыруды да істейді сауда саттыққа барады базарға шығады ы содан кейін дүкендерде сауда саттықта тұрады содан менеджерге өтеді одан жаңағы көтерме менеджерге өтеді сөйтіп сөйтіп көтеріп етті. енді ең бірінші келген балаларға он екі он үш жыл болып қалды ол бала бәрін өзі қолмен ұстап көріп дәмін татқансан кейін барлығын қай жерде қателік барын түсініп тұрады осылай көтерілген балаларды мен жақсы көремін екіншіден олай көтерілген балаларға мен тек жалақыға жұмыс істеткенді ұнатпаймын ол да біреудің баласы ол да біз өсу керек сондықтан қосымша өзіне табыс көзін қарастырамын солай оған ынта жігер береміз компанияның басқару жүйесіндегі менеджменттегі адамдар сонда сырттан келмейді ғой үлкен көбі қазір бізде жұмыс істейтін жігіттердің көбі өзімізден шыққан өйткені өзің тәрбиелеп шығарған бала сенің жаныңда көп уақыт жүргеннен кейін ол сені түсінеді сені Ә, мінезіңді сенің жұмыс тәжірибеңді сенің қай жерде қателік жасап қай жерде дұрыс істейтініңді ә, сен жоқтан не істеу керек екенін барлығын түсінеді да ал сіз бүгін келген адамды бүгін бастыққа қоя салу қиын қазір компанияда жалпы қанша адам жұмыс істейді жаппай ә, компанияларды қосатын болсақ біз қазір сегіз саладамыз бір жүз сексен алты жүз сексен жеті адам болып қалды екі жүзге жуықты екі жүзге жуық иә осылардың екі жүзге жуықт қызметкерлердің бір жылда ауысу проценті қанша қаншалықты адам жұмыстан кетеді қанша адам жаңадан қосылады мен ойласам бір максим, ең жоғары деген бес ақ пайыз бес ақ пайыз бес пайызға да жетпеуі мүмкін бес пайызымыз тоғыз адам ба енді денсаулығына байланысты болып жатады ыыы ә, жаңағы әсіресе мынау қыз келіншектер күйеуінің жұмыс ауысуына байланысты ауысып жатады сондай қарасақ бес пайызға бес пайыз шығар бес пайыз иә жалпы қарап тұрсаңыз жұмыста қызметкерлердің ынтамен жұмыс істеуі өте маңызды жалпы қызметкерлеріңізді қалай ынталандырасыз енді қалай өзінің жұмысы сияқты олар сізге қызмет былай ғой үшіттарады. ең басында жаппай адам келген кезде адамда осы қоғамда қазір бір проблема бар бұл адамның үй мәселесі біз өзіміздің қорымыз бар сонымен жаппай қызметкерлерді үйді болдыру деген программамыз бар кім бізге жұмысқа бірінші келді және де келгендердің ішінде үйленгендері баласының саны көп кім солардан бастап үй беріп отырамыз екіншіден бізде жаңағы 13 үшінші жалақы дейді он төртінші жалақы дейді рамазан бонусы дейді сондай бонустар көп енді жалпы бұл келгеннен кейін ақша тапсақ бөліп жеген дұрыс та қаражатты Бөліссең, өсесің деген сөз сондықтан бізде қызметкерлерден аса бір аямаймыз шамамыздың келгенше бөлісеміз енді жаппай он саусақ бірдей емес сауаты төмен қызметкерлер де келеді барынша түсінікпен қарап жұмыстан шығарып жібермей тәрбиелеп алуға тырысамыз сіңірген еңбегіне байланысты және істеген уақытына б оларды баспанамен қамтамасыз етесіздер иә осы уақытқа дейін қаншалықты баспанамен қамтамасыз етсізде осы қателеспесем рамазанда қазір бір қызметкеріміз үй алады сонымен он тоғызыншы баспахана ғой деймін 14. баспана он төртінші баспана он төртінші баспананы сыйладыңыздар иә yeah. түсінікті жақсы сыйлағанда мынандай да жүз процент бере салмаймыз біз біз ол кісінің жұмысына қараймыз ол кісінің алатын үйінің елу пайызын біз төлеп береміз mm -hmm. өйткені жүз пайыз беру адамды еңбекқорлықтан еңбек тағы сырып салуы мүмкін а қалған елу пайызын өз жалақысынан төлеу керек кей адамдар бар ә, бізден қарыз алады пайызсыз бізге төлейді кей адамдар бар он шақты жылдап жинаған өздерінің банкіде аз ғана қаражаты бар соны қосып алып жатады түсінікті жақсы рахмет жалпы бүгінгі сырымбектауды көбісі біледі қайырымдылықпен айналысады бизнесі бар жалпы енді бүгінгі күнге бір күнде жете қойған жоқсыз ғой әрине қазірі жағдайды көбісі жақсы біледі да осы уақытқа дейінгі хронологияны көбінде біле бермейді жалпы осы жақты кішкене ашып берсеңіз жалпы бизнес саласына қай кезде өттіңіз қандай қиыншылықтарда болдыңыз қазіргі деңгейге жалпы қалай жеттіңіз жалпы енді мен өзім туған жерім манғория әке шешем менің қателеспесем бір мен өзі сексен екінші жылы туғанмын он екі он үш жасымда бір мынау нарық деген өте қиын заман болды ұнға кезекте тұрасың сүтке кезекте тұрасың ыыы жаңағы шелекпен ұн сататын кез болды сол кезде мен тоқсан төрт тоқсан бесінші жылы екі сестрам оқуға кетті тоқсан бесінші жылы үшінші сестрам оқуға кетті ағам жаңағы қазақ моңғол лицейіне оқуға түсті сол кезде біздің үйде сәл қиыншылық болды әкем енді бір жақсы мекеменің басшысы бірақ сонда да ол кезде қиыншылық заман болды сол кезде бір үйде біреуді бір құрбанға шалу керек қой мен ойлаймын енді мен құрбанға шалған дұрыс жол болған шығар мен сауда саттыққа кеттім бірақ енді кішкентаймын он үш он екі он үш жас он төрт жас бірақ содан бастап қателеспесем тоқсан жылдан бастап әкем екеміздің ақшамыз екі бөлек болды ал сол кезден бастап мен қаражатты жинау қаражатты дұрыс басқару сонда әкем маған ақша қарызға беретін сөйтіп жанағы әпкелеріміз ағам оқуға кеткен кезде менен қарыз алатын сөйтіп екеуміз кәдімгі бір бірімізге қарыз беріп бастадық солай ә, жинауды жиналды екі мың үшінші жылы мен университет бітірдім екі мың бастап ә, кішкентай бизнес саласында болдық бірақ мен университет бітіргенге дейін жұмыс істедім бизнесте болдым өзім сол жақтан бір квартира алдым университет бітірген содан бастап бұл адам еңбектенсе қаражат табуға болатынын түсіндім да ең бастысы жаңағы ә, бір әпкем иркутск қаласында оқып жүрген кезде маған бір аяқ киім сыйлап соны сатқан мен mm -hmm. жалпы содан басталған дүниенің бәрі солай басталды 2004тен бастап қазақстанға келдік 2004-те мен қазақстанға келген төрт ақ адам танитынын екі әпкем бір ағам бір жездем болды сөйтіп солармен жүр, олар екеуі мұғалім біреу медсестра біреу таксист болды осылай жүріп і ә, жалпы еңбектендік 2004 мың төрт бесте көп жапониядан көліктер әкелдік сол кезден бастап мынау бір бизнестің бір баспалдағын шығына қарай шыға бастадық аллаға шүкір екі мың төрт содан бастап енді Жасырмаймын, 2007, 2008 дерде тоқрау болды, қуадық. А 2009, 10, 11-де жақсы көтердік. 2012-де доллар, э, ә, және болып қуалған кезде бізде қуадық. Фитіп 2013, 14, 15-те біз тағы көтердік. 15-те доллар қуалған кезде жартақшамыз жоғалдық. Солай айтеймін, мынау Құдайға шүкір, 2016 тан бастап тұрақты бар түсінікті әңгімеңіздің басына оралайық жаңағы сіздің бизнеске анау жас жастайыңыздан бастап кірісу бұл кездейсоқтық па жоқ әлде бағанағы көбінде біз жиі қайталап жататын жаңағы некомфортная зона деп жатыр ғой бір қиыншылық жағдай сізді сол бизнес жасауға итермеледі ме мен ойлаймын енді қиыншылық жағдай болған жоқ семьяда бірақ ыыы әкем өзі жалпы біздің семья есептің семьясы ыыы ә, содан кейін әкем математика физиканы бітірген математиканың өте мықты ыы ұстаз деп айта аламын қаншама шәкірт тәрбиелеген әр нәрсені маған есеппен істететін солай жүріп менің бір енді сол кезде байқаған шығар бизнеске деген қабілетімді сол сауда саттыққа араластық ыыы ә, бір жағынан бала болып еліктеп мен сауда саттыққа кетіп қалдым екінші жағынан әке шешеме көмектесу де болған шығар деп ойлаймын бірақ мен өзім ешқашан бір тоқтап мен неге мынандай істеп жүрмін мен неге былай жасап жатырмын деп артқа қараған емеспін сол жастық шақтан ба әйтеуір үлесті шаршаған ә, кезде де тоқтамай жұмыс істедім соның бір нәтижесі шығар деп ойлаймын енді өте дұрыс айтасыз жалпы жалпы бизнесте цифр мен процесс қой енді әрнеезде екеуінің ар жағы бер жағын кетпейді жалпы бизнес ә, жалпы енді бизнеске ә, бизнес туралы көп адамдардың бизнес жасағысы келеді ғой барлық адам бизнес жасай ала ма жасамайд ма әлде кейбір адамдар өзінің тегіндегеннде болу керек па бір нәрсе енді бұндай нәрсе бар да бәрі бизнесмен болса бәрі жақсы есептесе ғалымдар неге байып кетпейді деген бұл бірінші құдайдың берген өзінің бір ә, берекесі екінші қазір бизнес жасауға болады өзі ынталанса өз жігерленсе өз алдыға ұмтылса болмайтын іс жоқ бірақ ойдан тез байып кету деген алып тастау керек бізде қазір әсіресе жастар тез байып кетсек бір жерден қомақты қаражат тапсақ деген ойдар пайда болып жатыр да оның жолы да тез құлау сондықтан жалпы қолыңнан не келеді егер сен мықты ұстаз болсаң сабақ үйреткен дұрыс ал сен егер есепті жақсы білсең өзіңде қабілетің бар болса әрине бизнес жасаған дұрыс бизнес жасағанда да бұл бизнесті шатастырмау керек бизнес тек баю үшін жасайды деп бизнес жан жақты болу керек сен бизнес жасаған кейін өзіңің тапқаныңа қанағаттана отырып өсу керек ал өскеннен кейін сен халықпен бірге жұмыс істеуің керек жаңағы жомарттықты таныту керек бізде көп жерде қателесетініміз ә, байлық деген осы екен деп қараубайдар көбейіп кетті ол, ол бизнесмен емес бізде алып сатады да тапқан ақшасын банкке салып қоятын бизнесмендер көп мен оларды бизнесмен деп айта алмаймын бизнесменде екі зат болмайды ә, уақыт болмайды и ә, қаражат болмайды уақытымен ыыы ә, өзінің бизнесін дамытады қаражатымен келесі бизнесті ойлайды көп адамдар енді қазір ә, социальный сет жақсы дамыған заман ғой ой сізде бар ғой деп қарыз сұрайды сізде бар ғой деп қаражат сұрайды мен сонда айтамын бизнесменде екі нәрсе болмайды ол уақыт және қаражат болмайды сонда ол бизнесмен банкіде ә, миллиондаған қаржын салып қойған бизнесмен ол бизнесмен емес нағыз бизнесмен жомарт болу керек деп айтып өттіңіз ғой тек қана баюды ғана ойламау керек соңғы уақыттары жомарттығыңызды жақсы танытып жүрсіз соның арқасында ыыы ә, біз айтамыз социальный капитал дейді ғой подписчиктеріңіз көбейіп жатыр жалпы осындай ыы ә, енді побочный эффект деп айтамыз ғой аузекті тілмен осындай жағдай сіздің бизнесіңізге ә, жақсы көмегін тигізіп жатыр ма әлде бұл жоспарлы жасалған ә, дүние ма жалпы қалай Қызды, мен ойлаймын ол бизнеске бір әсер тиіп жоқ мхм бизнеске қалай әсер тиіп ватыр енді берген садақаңмен қорғалып ватқан шығар а былай жаңағы социальный сетьтегі адамдармен менің бір бизнесім өрге домалап жатыр деп айта алмаймын ыыы ә, ә, өйткені ол жерде менеджменті маркетингісі саналған жақсы мамандармен ақылдасылған бәрі қойылған и біз алға қарай не істейтінімізді жоспарлағанбыз сол жоспар бойынша келе жатырмыз да ал бұл жаңағы адамдарға көмектесу бұл жаппай қоғамның ынтасын арттыруға себі тиіп жатыр деп ойлаймын біз бір затты бастаймыз егер ол затты қайырымдылықты тағы бір біреудер жасаса соған қуанамыз біз сәл де болса сол кісілердің бір жерін оятып ол ой кісілер де қоғамға үлес қосып жатыр деп е, содан екінші жаңа нәрсені ойлап тапқанға тырысамыз бұл да жаңағы бизнестен келген идеялар мысалы біз бизнесті бастаған кезде қаражаттың көп табу көзін қараймыз ғой бірінші қайтсек біз жақсырақ қаражат табамыз қайтсек біз жаңағы дұрыс басқарамыз қайрымдықта сондай сияқты қайтсек біз көп адамдарды осы жүйеге ілестіре аламыз қайтсек біз қоғамдағы жаман пікірдерді жоя аламыз қайтсек жалпы біз халықты сауаттандыра аламыз деген осылай біз ойлаймыз енді көп адам өзінің ыыы жаңағы имидж дейді ғой фейс имидж дейді енді сол имиджге жұмыс істеп жатыр деп ойлап қалуы мүмкін бірақ мен үшін бұл ыыы ә, инстаграмдағы танымалдық соцсеттегі танымалдық бестен мхм жалпы қоғамға жақсы бір орта қалыптастыру менің мақсатым түсінікті жалпы сіздің ыыы айтқаныңыз бойынша алма піс аузыма түс деп отыру керек жоқ еңбектену керек Әріне. өзінің білген іі ісін іске асыру керек содан өзінің нәпақасын бағанағы ақшасын қаржысын пайдасын табу керек өте дұрыс сонымен қатар пайда табуды бірдей тікелей мақсат тұтпай бағанағы жомарттықпен ыыы қоғамға үлес қосып жұмысын жалғастыру керек сонда ғана бағанағы берекесі болады кәсібінің біз құдайға шүкір мұсылманбыз ислам дініндеміз жалпы бізде бес парыз бар сол бес парызды орындай алмай тұрып біз басқасына көшіп кететін бір жаман әдетіміз бар да сол бес парызды біз дұрыс орындасақ ол жерде бәрі бар да егер сен дейді бес парыздың ішінде зекет деген парыз бар зекетіңді дұрыс берсең сен ұйқың да тыныш болады жанағы жаңағы бизнесіңе де алаңдамайсың дүние мүлкіңе де алаңдамайсың осы рамазан айында пітір бар пітіріңді дұрыс берсең аса денсаулығыңа да алаңдамайсың зекетіңізді қалай есептеп бересіз біз қылы, зекет қырық қойыңыз болса қырық қойдың бірін, бірін бересіз әрине жеңілдеу ал жалпы тапқан қаржыңызды қалай жалпы ә, сіздің қаржыңыздың бір жылға толғанның қырықтан бірін беру керек ғым. көп адам енді қалай есептейтінін білмеймін қырықтан бір деген екі жарым пайыз бұл менің ойымша ең төмен өлшем сондықтан екі жарым пайызға қатып қалған түкте жоқ ол жерде біз жылдық табысымыздың тапқан табысымыздың бес пайызын зекетке шығарамыз да а бұрыннан келе жатқан қаражатымыз бар ғой оның екі жарым пайызын шығарамыз hmm. сонда біз зекеті дұрыс есептедік өйткені кейде біз жаңағы бір жерлерге ауызашар береміз кейде бір жерлерге ыыы ә, азық түлік таратамыз бұлар зекетке саналмайды біз қателесеміз да сондықтан біз бес пайыз дейміз екі жарым процент дұрыс болсыншы деп көп адамдар енді біледі қалай беретінін бірақ мынау нәпсі деген құрғыр бар жібермейді ғой бергенді түсінікті жаңағы әңгімеңізде және бір бизнеснің шырқау шыңын машинамен оң рульді машиналармен айналысуды бір шырқау шыңы деп айттыңыз сол шырқау шыңы кездейсоқтық па әлде оны міндетті түрде фильтрлап анализ жасап айналыстыңыздар ма сосын қазіргі дөңгелек саласы олармен қандай байланыс бар жалпы көлік саласы маған өте қызық болды мен өзім үш, төртінші курс үшінші курс оқып жүрген кезде бір ә, компанияда практика өттім сол практикада жүрген кезде Ә, көлік саттық негізі басында кірген кезде жаңағы грузчик дейміз ғой ауыр көтерме жұмысқа кіргенмн і ә, солай жүрдім анау ә, компанияның директорына көзіне түскен ба сен көлік жүргізе аласың ба деді иә жүргізе аламын онда сен таможняға келген көліктерді кеденнен алып рәсімдеп складқа келгенге көмектес деді жақсы сөйтіп мен әкеліп жүрдім ә, көп адамдар күніне үш көлік әкелсе мен бес көлікке дейін әкелемін біз үш ақ жігіт сөйтіп бір он шақы жігіт жүреміз содан ол айтты маған сен мына көліктерді Сат, сататын бөлімге ауыссаң қайтеді деп ауыстым солай жүрдім де мен енді анау бір жаңа айттым ғой төртінші курс бітіргенке бір үйім болды деп сол үйді сол кісіге залогқа қойдым мен бір бір көлік беріңізші мына үйді қояйын деп енді шынын айтсам ол өзіміздің ауылдағы үй ғой ана көлікпен бағасы келмейді сөйтіп ол берді маған сөйтіп соны қазақстанға айдап келдім енді бес мың километр жолмен сөйтсем екі мың төртінші жылдары екі мың үштің аяғында қазақстанда оң рульді көліктер жаңағы иномарка деген бір ә, сол кездегі хиттар еді, ә, тез сатылды да содан кейін мен қайта ұшып бардым бастыққа айттым давай екеуміз бірігейік те қазақстанға компания ашайық сол жерге жапониядан тікелей жіберейік ол мені сынап көрді да жарайды саған төртеу төрт көлік сатып келдеп солай төртеуін алдым қайтып барып төртеуін алдым қайта сегізін алдым сондай бір ә, жолдар болды бірақ ыыы ә, жақсы пайда таба бастадық содан бір алпыс ә, жетпіс көлікті тасығасаң кейін жапониядан тікелей таситын болдық сол кезде біз екі мың жетінші жылы оң көліктерге кіргізуге шектеу қойғанша біз көлік саттық жақсы қаражат таптық ол жерде шектеу қойды енді не істейміз деген ой келді жаңа көліктерге ауысамыз ба жоқ басқаша жұмыс жасаймыз ба а, ол кезде жаңа көліктер бір мынау тойота ниссан болсын жақсы өте бермейтін кез еді көп адамдар екінші көлікке жүгінеді Европадан келеді содан біз есептеп есептеп жоқ бізге көлік сату тиімсіз жаңағы көрейік деп америкадан алғызып көрдік жақсы пайда болмады содан біз киім саласына кірдік жаңағы мен айттым ғой бір тоқыраудар болды деп киім саласында шынын айтайын мен нәтиже шығара алмадым мүмкін сол кезде мен өте артық ойлаған шығармын қабілетім өйткені ол кезде жаппай халық ыыы ә, кашемир деген түсінбейтін еді жүнін біз сол қымбат киімге қазір енді жаппай халық түсінді ғой сол кезде біз екі мың жеті екі мың сегіздерде ерте бастап қойдық па деп ойлаймын байды. нарық жоқ кезде нарық жоқ кезде элиталық дейдіңдер... ә, киімдерге кіріп кеттік та ол кезде ондай сата алмадық біз көптеген киімдер қолымызда қалып кетті және де Кашемир деген қыстық сезонның киімі жазда сататын затымыз жоқ сондай біз бір ол жерде екі мың сегіз дегендеріңіз өте құнды кездер жүз мыңнан астам қаражат жоғалттық жүз мың доллардан астам сөйттік Есіміз жинай алмай жүрдік содан ә, қытайға бардық қытайдан гонконг екеуінің ортасында бір жерден ескі екінші қолданылған дөңгелектерді таптық енді ол кезде бізде шынын айту керек жаңа дөңгелек алатын, алатын адамдар да аз болған соны әкеп сатып бастадық үш жігіт бастағанбыз мың ә, дейін осы жұмысты жасадық 2010-да ескі дөңгелектерге екінші дөңгелектерге кіруге шектеу қойды мен айтамын біз жасаған дүниеге өзі шектеу қояды әйтеуір деп содан жұмыс жасадық екі мың онда бір бастаған досымыз жоқ мен енді дөңгелек саласынан кетемін өзім мамандығым құрылыс саласы деп ол кісі кетті сол екі мың он бірінші жылдан бастап қазір траангл брендін алдық онда да енді бір өз машақаттары болады алатын кезде екі мың он екі екі мың он үшінші жылы япониямен жақсы қарым қатынаста болдық консалтинг компания камп... жалдадық сөйтіп консалтинг компания арқылы екі мың он үшінші жылы алдық сол кезде трн ә, кахама менде пайда болған кезде бұрыннан келе жатқан бір жаңағы ортақ компаньоным. ол кісіде мен өз жұмысымдыжаса енді шынын айту керек тоқсан процент жұмысты мен жасап кеттім ол кісі түсінді ә, дүниені бөлістік мен жұмысымды жасаймын деп ә, бізден біраз қаражат ауды. солай өзі басқаша кетті сөйтіп мен қалдым ол кезде солай екі мың он екіні өткіздік доллар құлаған екі мың өткіздік Ә, компания сәл ә, қайта қайта теңселе бастады енді біз доллармен төлейміз ғой бәрібір шетелге ә, менің бір ойым мемлекеттен ешқандай көмек алмағанмын қарыз да солай жүрдік 2015 мың он өтті он өтті он өтті біздің ә, сату процесіміз күрт өсті сол кезде жалпы мынау жапондардың бір жақсы несі бар компанияң өскен кезде тоқтатпау керек оны қаражатың жетпей ма сатып жаңаыыы ә, ортақ компанион алу керек сөйтіп мен екі мың он ә, жетініңы қателеспесем ә, тамыз айы ғой дейм. орта ортақ компаниямның қырық пайызын саттым сөйтіп ортақтас алдым сөйтіп екеміз екі мың он сегізден бастап жұмыс жасадық екі мың он жылы жеңіл машинаның дөңгелектерінде біз бірінші орындамыз қазақстанда жаппай орталық азияда қырғызстан тәжікстан түрікменстан қазақстан өзбекстанда біз үш брендтің дистрибьюторымыз осылай біз компаниямызды ауқымды үлкейттік енді қазір жасырар жоқ россияның компаниялары сатып алуға өте көп қызығушылық білдіреді біз енді оны ойлаймыз біз нарықтан кетіп қалсақ біздің мемлекетте біздің орнымыз басатын қазақ компания жоқ қазақ жігіттерінің компания. бір жағынан сол намысқа тырысып сатпай жүрміз өйткені басқа жеті сала мен сегіз сала ғой жеті салаға қарап жатырмыз мен егерде бір қазақ компания шыққанда мен сатып ана қалған жеті саланы дамытатын едім қомақты россияның компаниялары қаражат ұсынып жатыр. ы бірақ біз сол намысқа тырысып сатпай жатырмыз бірақ намысқа тырысып сатпағанда нәтижесін көріп жатырмыз түсінікті жаңағы мен бір сырымбек таумырзаның айтқан әңгімесінен бір нәрсені түйіндеп кеткім келеді кез келген нәрсені өте ұқыпты мұқият адал таза істеу керек алтын ере жатпайды дейді ғой әрине сіз ә, курьер болып ә, зат тассаңыз да жер сыпырып дворник болсаңыз да міндетті түрде сол жұмысты жақсы атқару адал атқару керек адал. сол кезде жақсының жанында боласыз сіз, сізді тартады сізді қолдап қуаттайды дұрыс қой әрине осыдан бана қарай бағана жолыңыз ашыла береді әр жұмыста жақсы бір қосымша сұрақ бар жаңа айтып кеттіңіз ә, жақсы ә, машина көліктерді сататын бизнестен дөңгелекке өттіңіз и дөңгелектен сіздер тікелей якохама және триангл сияқты әлемдік алып д компаниялардың брендін эксклюзивті бағанағы алматыға қазақстанға алып келдіңіздер осындай мысалы қазақтың қара баласы бизнесмен үлкен алып бір мемлекет алып бір халықаралық деңгейдегі брендті қалай өзіне ала алды қандай презентация жаса жалпы мынау біз өте кішкентай мемлекетпіз жеріміз дәу бірақ әлемге танылмаған өте енді әлемдік деңгейдегі мемлекеттермен алсақ біз тәй тәй басып келе жатқан мемлекетпіз енді отыз жылда орда бұзатын кезге келдік бірақ бізді мынау мен енді бір келіспейтін жерім стан деген сөз құртып тұр да де билік болса қазақ елі деп қоя салатын едім қазақ ия деп жүр оның бәрін қазақ елі болды жап жақсат ат қой қазақ елі қазақ елі керемет иә сол жаппай стан деген сөзді елестеткен кезде бізді үркен демеген мемлекеттермен көп әлем елестетеді оны мойындауымыз керек Жанағы көп жерге барғанда мен, жанағы өзістан деген сөз тартып тұрады да мен қытайға бардым траянгльге қат жазам. мен қазақстанға сіздердің дистрибьютор болғым келеді мен осындай профессионалмын жылына 400-500 бес жүз мың дөңгелек сатамын деп сөйтсем трянгь шақырады қазақстанда дейді біздің он өкіліміз бар дейді дилер ол кезде дистрибьютор жоқ дилерлеріміз бар ладно мен он сегізінші болайын жоқ бере алмаймыз дейді соднкей мен айтам, жоқ мен алмайыншы. сөйтсек ә, қытайда үлкен алып компаниялар кезінде шетелге экспорт өздері жасамаған екінші экспортный компаниялармен жасаған мен трианглдың өзіне түспегенмін да транглдң экспортный компаниясына түсіп қалғанмын сөйтемін <соқ> ойланамын қоямын сөйтіп сол жақтан қытайдан бір жа ыыы баяғыда ескі дөңгелектер істеген кездегі таныстарымыз бар солар арқылы өндіріске шығып көремін сөйтемін да ойлаймын қазақстанда он жеті болса мен хат жазамын мен моңғолияға жылына жиырма бес мың штук дөңгелек дана дөңгелек сатқым келеді деп сөйтемін олар мені шақырады өндіріске шақырады мен қазақстанда қанша сатылады орталық азияда қанша сатылады сұрап жатырмын сол кезде менеджерлер бөлек бөлек моңғолиян жауаптанған орталық азия енді стандарт жауаптанған йі ә, екеуі де келеді жаппай ы стандарта қырық жеті мың дөңгелек сатылады соның почти тоқсан бес пайызы қазақстанда сатылады моңғолияда жоқ мен маған беріңдер деймін да бірақ мен енді ішімде не тұр өтірік айтып отырмын да енді ә, қалай нәтижеі болады болмайды олар алады қағаз қалам береді егер сіз шынымен жиырма бес мың дөңгелек сатып алатын болсаңыз мынаған жаңағы заявка жазыңыз дейді енді мен ескі дөңгелектен шыққан адаммын ғой мен заявканы жақсы жаза аламын мен жана қандай көлік қандай дөңгелек киетінін де білемін заявканы отырамын да бір сағатта жазып беремін олар қарайды да айтад иә мен сізді түсінемін дейді сіз профессионал профессионал түрде жазып отырсыз дейсіз профессионалдық деген көрініп тұр дейді да бірақ сіз дейді қазақстанның размерін жазып отырсыз дейді <соход> не неге деп сұраймын жоқ моңғолияда сәл басқаша дейді соы мен айтамын мен шынын айтайын мен қазақстанға алғым келіп отыр сіз екеуміз келісім жасайық дейді егер де сіз жиырма бес мың дөңгелекті алып 2011 мың осы жылы сатсаңыз дейді біз сізбен ары қарай қазақстанға жұмыс жасаймыз сіз егер де жиырма төрт мың тоғыз жүз алсаңыз біз ары сізбен жұмыс жасамаймыз дейді айтам. мен айтамын мен сатамын солай біз 2011 мың он бірінші жылы жиырма сегіз мыңдай саттық сеніміне кірдік екі мың он екіде елу мыңнан асырдық екі мың бардық солай көздеріне көрсетіп олар бізді шақырды ары қалай жұмыс содан кейін менің сөзім өте бастады мен айтамын ем жарайды бір мені қалдырыңдар мен жүз мың сатамын сендер қырық жеті мың саттыңдар ғой кезінде олар айтады жоқ біз бұрыннан келе жатқан бес компанияны шығара алмаймыз жақсы алтыншысы болып қалайық он жеті он болғанбыз алтау болып қысқарды солай 2016 мың жылы тағы тақауыр қойдым мен екі жүз мың дөңгелек саттым е, көке енді мен сөзім андай жоғарылай бастады ә, сөйтіп олар түсінді біз окахаман алдық ол кезде жақсы екеу қалдырамыз екі мың он жетінші жылы мен айттым мен бес жүз мың дөңгеек сатамын жылына мені қалдырсаңдар қалдыр а так мен кетемін дедім солай жасап едік олар түсінді бізін біздің жұмыс жасай алатынымызды біздің компанияда ең жасы үлкен адам осы биыл ғана келді жетпіс сегізінші жылғы негізі сексенінші жылғы еді түсінді да сонымен біз бірге алдық. осылай біз траенглды алдық ал юкахамаға келер болсақ жапон компаниялары алып компаниялармен жұмыс жасау өте қиын оны біз екі мың он екіде жазамыз ыыы ә, жапонияда өте төменгі дәрежедегі жұмысшылар сізге жауап беріп бастайды солай жүресің алты айдан кейін бір менеджерге өтесің анау сату отделіне өту өте қиын содан жүрдік жүрдік соны бір шешімін таппадық өте қиындап кетті сол кезде да енді мен өзім досым бар сумо күресінен 25 бес чемпион соның консалтинг компаниясына жүгіндік бізді осылармен байланыс орнатып берсеңдер деп солардың компаниясымен бірге отырып және презентациядан шығады таныстырудан таныстыру деген не екенін түсіндік та бізде көп қателік жіберетініміз әркім өзінің компаниясын мақтай береді мақтай береді ол дұрыс емес бізге жапондардың үйреткені сенің мемлекетіңді ол мемлекет танымай тұрса сенің компанияңды алып қылып таныстыру бес тиын қызық емес ол сондықтан біз жапондармен бірге отырып таныстырдық біздің бірінші презентациямыздың таныстыруымыздың қателеспесем алпыстан алпыс бес пайызы қазақстаны таныстырумен өтті қазақстан жер көлемін таныстырдық қазақстанның қанша халқы бар қазақстанның байлығын таныстырдық осылай осылай келе автокөліктерін таныстырдық қазақстанда он жылдан асып кеткен қанша автокөліктер бар он жылға жетпеген қанша үш жылға дейінгі қанша осылай біз дөңгелекке алып келдік бізде төрт миллион автокөлік бар төрт миллион автокөлік жылына төрт жылда бір рет жаздық бір рет қыстық дөңгелекке сол кезде олар ә, жылына бір дөңгелек киетін болып саналады сонымен алып келдік та дөңгелекке тоқталдық сол кезде жапониядағы йокахама компаниясының ә, генеральный директоры маған бір сұрақ қойды неге қазақстан 4 миллион дөңгелек алады оның себебі неде халық он сегіз миллион болса төрт ақ миллион машина көлік болса мен айтамын да бізде жер үлкен сіз де мен де отырамын да қазір таразға бару керек болсақ төрт жүз бес километр көлікпен шыға береміз кейде астанаға да көлікпен шыға береміз ол кезде екі мың он үшінші жылдары бізде авиационный компаниялар өркендемеген темір жол өркендемеген автожолдардың түрі быт шыт еді осының бәрін көрсетеен біз айтамыз машинамен келе жатсыз бес мың километр ақтау атырауға кетіп қаламыз біз десек сенбейді да ол енді жапония өзі былайынан екі ақ жапонияда орта есеппен жылына ыыы ә, көліктер үш мыңға жетер жетпес жүреді біздікі он екі он соң бәрін мен статистикамен жүгініп сүйеніп айтып бердім сол кезде олар біз рұқсат берген жоқ саған береміз біз саған деп айтқан жоқ біз қазақстанды барып көреміз деді солай 2013 жылы олар қазақстанға келді ә, алматыны астананы көрді өркениетті көрді Қыстан деген сөз ол енді артынан естіп жатырмын мен қазақстанға келетін кезде жапонияда отырған қазақстан елшілігіндегі адамдармен хабарласқан біз барсақ ол жерде охранамен барамыз ба қиын орта емес па бізді біреу ұрып кетпей дүниені тартып алмай ма ол ойлары жаңағы стан деген сөзден өркениет емес екенін түсінген келіп көріп астананы көргеннен олар қазақстанды мойындады мынандай мемлекет бар екен өзі жай жатқан қарапайым мемлекет өз күшімен содан бізге бірден бір москвада ыыы россияда лепецк деген қалада өздерінің үлкен өндірісін ашып жатқан соған ертіп барып бірге болдық бізге ыыы эксклюзивный дистрибютор берді бірақ маған ескертуп айтты егер сен жақсы жұмыс жасасаң орталық азияны сен басқарасың жаман жұмыс жасасаң үш жылдан кейін басқа компанияны таңдауға тура келеді деп қайтарып аламыз да? қайтарып аламыз бір жылға келісімшартқа отырдық ол кезде қазақстандағы йока хаманың дистрибьюторі toyota susho деген компания еді содан toyota centeр жетісу сататын енді ортада қарасаңыз toyotaа yokohamaдан toyota sushi алады toyota sushaдан россиян toyota susha алады toyota sushaдан toyota жетісу алады ондай көп орта өтеді да соны біз тікелей йoкohaманың өзімен жұмыс жасағандықтан біз бір жылдай екі компания қазақстан ыы аумағында дистрибьютор болдық бір жарым жылдан кейін бізге эксклюзив берді қазақстанды біз басқардық солай өсе өсе келе біз ешқашан жаңағы сату көлемін құлдыратқан емеспіз мында карантиннің өзінде біз жоғары көрсеткіш көрсеттік та солай келе 2016 мың он алтыншы жылдан бастап біз тек бір өзіміз жұмыс жасаймыз екі мың он сегізінші жылдан бастап орталық азиядағы бес мемлекет жауаптанамыз енді қазір білмеймін әзербайджандыда сұрап жатырмыз қанағаттанып керемет <су> әке яғни әйгілі брендті қолға түсіру үшін бірінші кәсіби үлкен деңгей болу керек иә кәсіби деңгейде айтып отырған баға мемлекет деңгейде презентация бағана жасаусонн консалтинг керек үлкен компаниялардан көп үлгі алуымыз керек өзіміздің қолымыздан келмей, ме біз қызғанбауымыз керек біз қолымыздан келмейтін нәрсені біреуге жүгініп жаса, жасатқаннан арланамыз ол дұрыс емес кәсіпқойлы керек кәсіби қас... деңгей керек бірінші өте маңызды екінші жаңағы мен бақылап отырған сіздер шынуайтқ шындығына келген кезде де ол кезде жиырма бес мың дөңгелек сатып жатқан жоқсыздар сонда да өздеріңізге мықты сенімді болып әрине жиырма бес мың дөңгелекке уәде бердіңдер бірінші ол Әрі, жаңа дөңгелек сатып отырмыз ғой иә үлкен сенім өздеріңізге мықты сенім енді ә, сенімі бар адамдар да көп кәсіби деңгейі бар адамдар да көп иә бірақ барлығы бірдей үлкен нәтижелі бола алмайды бірақ және бір үлкен мәселені мен байқап отырмын бір нәрсеге уәде беріп өзіне мақсат қойып соны орындау мақсат қойдың ба орындадың әрине жалпы жиырма бес мың дөңгелек болсын жүз мың дөңгелек болсын сол ыыы ә, мақсатты қалай орындадыңыздар планды жалпы бір қызық бар ә, біз жүз мың жиырма бес мың дөңгелекке аса қиналған жоқпыз жүз мың дөңгелекке уәде берген кезде жаңа айтып отырмын ғой біз бес компания қалдық деп ана компаниялармен қалай бәсекелескке түсуді зерттедік та қазір бізбен бәсекелес ыыы аттарын атамаймын үлкен компанияларда именно ә, дөңгелек саласында Мен деңгейімде ә, сататын өнімі бар компаниялар бес жүзден алты жүз қызметкерлері бар а бізде біздің дөңгелек салбағымызда жүз шақты қызметкеріміз бар бұл үнемдеу да біз қызметкерлерге айттық бәріміз бірігіп сегіз сағат үзбей істейік жаңағы обедке кетіп қалу дегенді обед ішейік бірақ жиырма минутта сіз обед ішіп үлгересіз осылай біз үнемдеумен ол компанияларды жеңдік негізі екіншіден енді мына дөңгелек саласындағы компаниялар негізі сәл мені жек көреді оны өзім білемін бұл дөңгелекте ыіі ә, қырық елу алпыс процент ә, пайда бар еді ы ә, жүз долларға әкелсеңіз жүз алпыс долларға сататын еді қазір айналым пайдасы дейді ғой бір реткі пайда он пайыздан аспайды оны біз осындай деңгейге әкелдік о брос пайда иә yeah? иә осыны біз не үшін әкелдік біз өзіміздің сататын көлемді ұлғайту үшін әкелдік та да? hmm. көп компаниялардың әкелетін даналардың объемын біз жеп қойдық сондықтан біз қазір із, жылына бір миллион бір миллион дана дөңгелек сатамыз ол қазақстандағы сатып жатқан біздің есебіміз бойынша үш миллион бес жүз үш миллион алты жүз мың дөңгелек сатылады соның отыз пайызына жақынын біз сатамыз сондықтан жаңағы басқа компаниялар енді ренжімесін ол мені сәл олар жек көреді олар йн төрт дөңгелектің бірін сіздер алып деп жатсыз сондықтан бірақ бұл енді бәсекелестік бизнестің заңдылығы түсінікті жақсы жалпы иенно осы эксклюзивті дистрибьюторлық бар ғой х осыны меніше сіз ә, сіздер бостан босқа істеген жоқсыздар көбірек анализ жасап ыыы ә, пайдасы жақсы болғандықтан жалпы осында эксклюзивті дистрибьютерлердің қандай артықшылықтары бар ерекшелігі бар өйткені не үшін мындай сұрақтар сұрап отырмын себебі сіздерде екахаман ыыыдан бұрын көп адам ойлауы мүмкін екахам баяғыда келген дистрибьютор бар деп шынты айтқа келген кезде қазақстанның өзінде де өте, өте осы нарықта он сегіз миллион халқы бар нарықта өте мықты әлемдік брендтер әлі келіп үлгерген де жоқ и yeah. соған бір кеңес айтып өтсеңіз жалпы қандай артықшылықтар бар қандай пайдалы жақтары бар плюстары жалпы бізде көп компаниялар тікелей жұмыс жасамайды бұл қате мен білетін жапониямен жасап отырған үш төрт ақ компания қазір көп компания ыы ә, россия арқылы россияның қол астына кіріп жұмыс жасайды россиядан алғанды жақсы көреді жапонияның өнімін россиядан алған адамды мен түсінбеймін оны шынын айтуым керек россияның өндірісінде сол жердегі өндірістен алса келсем. бірақ made медин japan деген тар, өнімді россия арқылы алу бұл біздің олардың астында бизнесте төмендігімізді көрсетеді сол сияқты дубай арқылы алады германия арқылы алады россия арқылы алады қытай арқылы алады бұл ортадағы пайданы сол мемлекеттер алып қалып отыр негізі комиссиянысо сол алып оты сол мемлекеттер налог та сол мемлкетке сол мемлекетке түсіп жатыр сондықтан мен қандай да бір жұмыс істесем олармен тікелей істегім келеді тікелей істегенде жаңағы консалтинг компанияларға жүгіне отырып ақыл беруші компания бар ғой жүгіне отырып сол компаниямен ортақ шешімге келу керек а, екіншіден дистрибьютор дегеніміз сіз сол мемлекетте эксклюзив деп алсаңыз өте үлкен сіз орта пайда болады өйткені сіздің өніміңізді басқа бір компания алып келсе сіз ол компаниядан ол өнімді алып қоятын мүмкіншілігіңіз бар өйткені сізде эксклюзив деп тұр сондықтан сіз өзіңіз жарнаманы да жақсы жасай аласыз басқа ешкім әкеле алмайтын затқа егер окохаман траянго он компания әкелетін болса мен бүгінгідей жарнама жасамайтын едім оларға сондықтан мен қазір өзімнің дүниеме аямай қаражат салып жарнама жасаймын а өзімнің сатып отырған дүниемнің сапасына өзім кепіл бере аламын да ал егер окахаманы басқа бір компания әкеліп сатып жатса мен оған кепіл бере алмайтын едім ол өндірілгеннен бес жыл өткен ба сегіз жыл өткен өнімді әкеліп сатып жатыр ма мен білмейтін едім дөңгелектің жалпы бес жылдың ішінде сату керек оны бес жылдың ішінде жаңа дөңгелек көлікке киіу керек бес жылдан өтіп кетсе жаңа күйінде өтіп кететін болса ол көптеген өзінің құрғақшылдығы жаңағы тозулығына әсер етеді сондықтан мен қазір эксклюзив болып өзім отырғандықтан троангл йокахама нанканг брендтеріне сенімді жарнама жасаймын и сенімді кепіл бере аламын да бұл эксклюзив дистрибьютордың ең үлкен мақсаты hmm. көп компаниялар эксклюзив дисрира жұмыс жасап жатады да өзінің рөлін атқармай жарнамасын орындамағаннан кейін алып қойып жатады біз қазір жапондардан да қытайлардан да жаңағы компаниялардан жарнамаға келісе аламыз біз айтамыз бұнда жақында ғана астана футбол клубына спонсор болып кірдік біз ә, сол кезде жапонияға мен айттым мынаны мен қолдауым керек сіз елу пайызын шығарасыз біз елу пайызын шығарамыз неге қазіргі дәрежеде астана футбол клубының деңгейі мықты өйткені әлем қазіргі қазақстандағы ең мықты футбольный стадион астана оның ішінде ойнапватқан ыыы ә, неге қарауымыз керекпіз ойыншыларға неге біз астананы таңдап жатырмыз бізде қазіргі көлемнің күрт өсуі астананың төңірегінде байқалады сондықтан біз астанаға жарнаманы көбірек жұмсауымыз керек кезінде қарағандыда байқалған қарағанды шахтерына біз екі мың жиырма үшінші жылға дейін келісімшартқа отырғанбыз қарағандыда шахтерға отырған сайын өсім көзге көрінді енді астана көкшетау қостанай павлодар петропавловскі көтеру үшін біз астанаға кірдік та да? осылай біз маркетинг код жасап отырамыз оның бәрі не үшін эксклюзивті дистрибьютор болған үшін керемет ыыы ә, алдыңғы интервьюңызда мен көргенде ы ә, жеке расходтарыңыз туралы әңгіме болған сол кезде айттыңыз ә, жалпы бизнес класста ұшып қону үшін жиырма шақты ә, ә, сіздерге расходтарыңызды сол ә, компания көтеріп беру керек оның өзі бір үлкен ә, демеушілік и бір берген жақсы статус екінші жағы жаңа айтып отырсыз жарнама жағынан ол жақта жақсы поддержка жақсы қолдауларын береді ал және бір нәрсем үшінші мә мәселені көтерейін көп адамдардың ә, ауыратын мәселесі ол бағанағы кедендік тазалау растаможка мәселесі жалпы растаможка мәселесінде осы эксклюзивті дистрибьюторлық жағы қандай оны көп ә, мемлекеттерде әсіресе мынау ә, кеден одағында бір жаман не бар ә, базалық баға деген Ө, базалық баға қандай ә, сізде мерседес көлігі бар сізде екіжүз екі жүз қырық бес қырық жиырманшы размер жиырма бірінші размерге сол кезде оның базалық бағасы бір ә, жүз соммен алуы мүмкін немесе мишелинмен алуы мүмкін оны қалай алады біреу жапонияның бірнжітонын россия арқылы алып келеді россияның ортасына пайдасы кіргісе базалық баға көтеріледі ол базалық баға жүз доллар болып тұрса мен сол размерді япониядан 80 долларға алып келсем де олар кеден одағы базалық бағаға қарайды сөйтеді да жүз жаса дейді сол кезде мен эксклюзивті дистрибьютор болғандықтан өз бағамды растай аламын жапония хат береді біз қазақстандағы Дако Motors компаниясы біздің эксклюзив дистрибьютор болғандықтан біз мынандай бағамен сатқанды растаймыз деген а біз эксклюзив болғандықтан ол бағаға төлеген қаражатымызды көрсетеміз және келісімшарттарды көрсетеміз сондықтан біз көбінде базалық бағаға аса эксклюзив дистрибьютор бағынбайды өйткені біз тікелей жұмыс жасап отырмыз ғой егер біз россиядан жапонияның өнімін алып келсек ол жерде біз базалық бағаға бағынуымыз мүмкін біз эксклюзивтен аттап кетсек ал біз эксклюзив болғандықтан біз өзіміздің өнімді өзіміздің сатып алған бағаны дәлелдей аламыз сіздердің бағаларды дәлелдеу үшін базалық бағаға бағынбау үшін иә сонда өндіруші жақ берген анықтама бір жылға жарамды ма жоқ әлде бір реткі партияғ ғана ір бір партияға жарамды бір партияға yeah, жарамды ә, әр партияда өзінің біздің мысалы мынандай ғой өндіруші баға береді біздің жіберген қаражатымызд қарайды енді де, көбінде мынандай біз ыыы ә, қытаймен мысалы қытай маған ыыы ә, компанияның сеніміне кірдім троянгл тайрстың жаңа дөңгелектер шығаратын жаңадан қосылатын размердердің ә, жаңағы қарайтын мүшесінде мен алқамы мүшемін ол жерде hmm. олар кәдімгі менімен ақылдасады мына размерді шығарайық деп едік сіздерге қанша пайдасы бар қанша көлемде сата аласыздар дұрыс па мысалы ол размерге мынандай суреттер протектор шығарайық деп жатырмыз сіздердің ойларыңыз қалай өйткені қыс болатын мемлекет өте аз да сондықтан біз сондайға ақылдасып жауап береміз сол сияқты біз эксклюзив дистрибьютор алған кезде қазір бізде мысалы окахамада Ек екі мың жиырма жылғы дейін троянгде екі мың жылғы дейін сол кезде біз бағаға подтверждение аламыз Бір екі 2021 жиырма бірінші жылғы жаздық маусымда осы бағаны біз дак Моторс компаниясына өзгертпейміз деген қыстық маусымда бір аламыз әр келген контейнерге емес осындай баға аламыз да біз ә, кедендік ә, бақылау орнына соны қосып береміз біздің баға осылай өзгермейді сіздердің жүктеріңіз алматыға келуден бұрын алматыға назначение соңғы станцияға жетуден бұрын сіздер ә, бағаға кепілдік жасай аласыздар себебі ә, кедендік бағаны тұрақтандыр төзінің бағасы да тұрақты Әлі. яғни бұл жағдай сіздерге де өте тиімді сіздердің тұтынушыларыңыз үшін де өте тиімді жағдай, Әлі, өте жағдай. бізде мынандай жаңағы ғы. жалпы қытай кейде ескертеді жапония енді көп қиналмайды ол жағынан қытайда ескертеді каучуктың бағасы көтерілуіне байланысты біз сіздердің жаздық өнімдеріңіз бір процентке көтеруіміз керек еді біз және келісім берген баға бар ғой сондықтан көтере алмайтындықтан біз қыстық өнімді екі пайызға көтеруді сұраймыз деген сияқты сондықтан ол шарт деген дүниені әшейін қол қойып оқып шығу емес біз кітапты оқимыз ғой кітапты оқығанда біз кітаптың ішінен бірдеңені алу үшін оқимыз сол сияқты оқып оқығаннан кейін оны талдау керек қай жерінде бізде қате кетіп жатыр қай жері ертең өзімізге зиян болып тиюі мүмкін осыны талдағаннан кейін келісімшартты жасау керек біз көбінде ә, енді жапония алт мемлекет өзінің ыыы ә, мыңдаған жыл ә, олар зерттеген зерттеулері бар және кайзеннен бастап сондықтан ол мемлекеттерден келісімшартта біз мынаны кіргізейік деп бір бес пайыз ғана айта алатын шығармыз қытайдағы келісімшарттарды біз әлемдік деңгейге сүйене отырып біргіп жасаймыз өйткені ол жаңағындай форс мажор болуы мүмкін жолдың өсіп кеткеніне байланысты болуы мүмкін білесіздер жазда жаңағы жол қатты көтерілді қытайдан үш мың долларға екі мың сегіз жүзге алып келіп жүрген континеріміз он мыңға дейін шарықтады сондай кезде біз бағаны реттеу үшін қосымша жеңілдік сұраймыз өндірістен өйткені біз мына жақтағы клиенттерге сатып қойдық қой көй. біздің жаңағы жолға қосылып кеткен төрт бес пайыз біздің пайдамызды жеп қоймас үшін сол кезде біз келісімшартқа көрсетеміз егер де қандай да бір жаңағы каучиктің бағасы жолдың бағасы доллардың құлдырауына осындай жағдай болса үш процентке дейін өзгеріс салатын болса бағаны екі жақ қарауымыз керек деп осындай кішкентай дүниеден болып сіз көп қаражаттан ұтылып қалуыңыз мүмкін осының бәрін жақсы зерттеп отырамыз жылында енді мен жаңағы компанияна сенімділік артқандықтан білмеймін мен жылына бір екі может үш рет ыыы ә, сол дүниелерді реттеу үшін көп уақытым жұмсаймын ә, 20 жиырма сағаттап ә, демалмай уақыт жұмсаған кездерім бар зерттеу жүргізіп шынымен біз қате істеп жатырмыз ба дұрыс істеп жатырмыз ба зерттеу жүргіземіз керемет сәке жалпы ыыы ә, сіздердің оборотты есептесек оборот жалпы таза пайда ең соңында қалады ибитта дейміз ғой таза пайда жалпы обороттың қанша процент ең соңғы Абыроттың ә, таза пайда жұмбы барлық шығындарды алып тасақ, жұмысшылардың жалақысы бар, ә, ұстап отырған неше түрде жанағы ә, бізде консалтингер бар, ә, маркетинг бар, осын бәрін алып тасақ, 6-7 пайыз шығар. 6-7 пайыз деп секен айтып отыр, яғни 3-4 процент, ол значит, бағана ол нені білдіреді, 3-4 процент екен яғни ол yeah. сіздердің ең соң таза пайданың yeah. yeah елу пайызын алып отыр әрине сондықтан әрбір компанияда бір проценттік ііі экономдау немесе бір проценттік маржаны қосу ол ең соңында айналып келген кезде сізде қымат қаржыны түсіеі біз, біз, біз көтерме компаниямыз да жаңаы оптм дейді ғой енді ыыы ә, біз көтерме компаниямыз сондықтан біз жеке сататын адамдар бар ғой соларға көбірек пайда жигізгенді жақсы көреміз өйткені олар менің өнімімді сатса көбірек сатса мен өнімім маған әкелетін бір данадан пайдасы аз болуы мүмкін миллион дананы санағанда жақсы болады да сондықтан біз көтермені жасай отырып өзіміздің көлемімізді арттырғанды жақсы көретін компаниямыз сіздер ә, дилер арқылы сатасыздар ма жоқ тікелей өздеріңніңфилиалдарыңызбен бі? ә, тікелей тұтынушыларға бересіздер біз тікелей тұтынушылармен көп жұмыс жасамаймыз бізде қазір қазақстанда жетпіске тарта дилер бар осы дилердерді рекламасына да көмектесеміз жан жақты көмектесеміз осылай бірге дамығанды жақсы көреміз олар да біздің компанияны жақсы көру керек деген мақсатпен жұмыс жасаймыз бір регионда біреу ғана ма жоқ әлде бірнешеу әр регион әртүрлі халқының санына байланысты жерінің үлкендігіне байланысты әртүрлі осы дилерді қойған кезде басқаларға түсініктірек болу үшін бір принциптарыңыз бар ма себебі а, не үшін айтып отырмын жаңа сіз айтып өттіңіз басында о он шақты он жеті шақты тренглді сататын компаниялар болды олар мысалы он жеті он сегіз компания қаншалықты көбейген сайын олар арасындағы бәсеке соншалық көп болады да ә, ә, барлығында ә, прибыль дейміз ғой түсет, пайдасы түседі де ешкімге қызық болмай yeah. қалады жалпы осы туралы кішкене ашып берсеңіз жалпы біз былай жасаймыз дивер таңдаған кезде басында бір жарым екі жылға дейін өздерінің ақшасына сатып алу керек керекпіздей екі жылдан кейін отыз пайызын отыз пайызын біз қарызға бере аламыз сенімге кірген компанияларға біз жүз пайызға дейін лимит ә, қойып береміз мысалы үлкен үлкен компаниялар бар сенімімізге кірген бір миллион долларға дейін біз оларға қарыз бере береміз сол сияқты енді өте үлкен сенімге кірген компаниялар жанағы жылдық сатылымы бір миллион доллардан асқан кезде ол сол регионда бір өзі қалады ал оған дәрежесі жетпесе екеу үшеу болып жүре беруі мүмкін сондықтан ол қалу үшін жұмыс жасау керек бұл жұмыс жасамасаң сен күйесің де кетесің деген сөз А кейде болады ыыы жаңағы облыстың ішінде қалаларды бөліп алатын компаниялар бар мысалы түркістанды алады Шымкентін алады сарыағашты алады жетісайды алады деген сияқты бөліп болады. ол кезде біз шымкенттен мүмкін бір екі дилер ұстаймыз да соларға түркістан сарыағаш жаңағы жетісай леңгер өзің жауаптан дейміз сол сияқты астанадағы әдем деген компанияға біз сенімімізге кіргеннен кейін қарағандыны павлодарды көкшетауды астананы бәрін бердік олардың өйткені жылдық сатылым көлемі ә, мен қателеспесем бір төрт миллион долларға жетіп қалады одан асып кетпесе әде керемет жаңа сіз қарыз деп сөзіңізді де айтып қалдыңыз жалпы басқа мемлекеттерді ескермеген кезде қазақстанның төрт миллион дөңгелегіне аса мол қаржы керек әрине ә? жалпы қаржыны қалай басқарасыздар клиднттер ә, сіздерге тікелей алдын ала ақша төлем жасай ма жалпы басқаруларыңыз қалай жалпы алдын ала шамамыз келген кезде бізде енді япониямен жұмыс жасау сәл қиынырақ алты ай бұрын өнімге заказ береміз біз алты ай бұрын төлеп қоясыздар соларға енді алты ай бұрын берген кезде он ақ пайызын төлейміз біз сол он пайызды берген клиент заказын алу үшін біз алдын ала аламыз олардан қалған тоқсан пайызды өндірістен шығады шыққан кезде бізге айтады мынау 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 шықты сол кезде біз төлейміз ал триангл басқаша Триангл өнімді шығарады содан төрт жарым миллион долларға дейін маған лимит қарыз береді олар солай ә, біз ә, товарды 90 күнде сатып төлесек болды оларға осы келісімге келу үшін ыыы ә, шынын айтсам мен 500 жүз мың доллардан лимит басталған онда 2020 мың ә, жыл жиырма бірінші жылдың келісімімен бір 5 миллионға келіп қалды осы келісімге келу үшін көптеген жұмыстар атқардым мен шынын айтсам көптеген уақытымды соған жұмсадым бірақ нәтижесі бар ыыы ә, біз бес миллион долларға дейін қарыз ала береміз ешқандай пайызы жоқ олардың өнімін сатқанымыз үшін қазір енді ә, ветроп кредит деген жақсы дүние бар lc кредит деп аталады мына жақтан қазақстан банкісі сізге гарант болады жапония бере береді осы системаға мұнда 2021 мың жиырма бірінші екі мың жылы карантинге дейін біз ешқандай кредит алмаған компаниямыз соейі осы екі мың анау бизнесті қолдау деген ііі ә, кредит шыққан сонымен летроп кредитті біз банкі бізге гарант беріп ана жақтан алатын өте төменгі пайызда ә, кредитпен жұмыс жасап бастадық бұл дегеніңіз жай кредит емес бұл кепіл егер дако моторс төлей алмай қалса біздің халық банкі ма жаңағы альфа банк ма төлеп беру керек болады сол сияқты біз үш банкімен порте альфа халық банкімен жұмыс жасаймыз олар бізге гарант болып отыр біз жапониядан ала береміз бұл деген ә, біріншіден долларлық рискін жою екіншіден ә, қаражатты көп уақыт байлап қоймау үшіншіден біз ана жақтан келетін өнімімізді қаражатын дұрыс басқарып жатырмыз сондықтан клиенттерге де біз қорықпай жұмыс жасай аламыз да сол соған сәйкес енді бір миллион дана дөңгелек тек ә, жеңіл көліктікі бір жүз мыңдай жүк көліктің дөңгелегін сату ол оңай емес керемет шаршақтай жалпы бұндай шарт екінің біріне де бере бермейді ғой жалпы қазақта мақал бар астанға тосқан дейді сыйға сий сұраға бал дейді бірақ өкінішке орай ыы қазақстанда өте көптеген компаниялар келген инвестицияларды қорқытып үркітіп жібереді осының куәсіне талай рет куә болдық жалпы сіздерге осындай жақсы шарт жағдайды қалай қалыптастырдыңыздар сенімне қалай кірдіңіздер осы туралы мүмкін көп адамдарға кеңес керек шығар жалпы әр мысалы мен енді дөңгелек саласы бірінші бизнесім ғой әр саланы зерттеу керек мен зерттеп қытайда 45 күн деп жатқан кездерім бар ә, сол жатқан кезде айтамды да ә, траянглге ей ә, көпке сендерде мынандай мынандай размер жоқ шығарсаңдаршы олар айтады ә, не керек бізге дейді егер ә, орталық азияны алып көрсек жаңа көлік он доллардан жоғары алған адам бірінші алған кезде көбі қытай дөңгелектері сала бермейді он доллардан артық қаражат қалған ол адамдар көбісі жаңағы премиум сегментті керектенгісі келеді а бес жыл өткеннен кейін жаңа көліктер он мыңнан жоғары көпшілігі жаңағы сапалы б сегментіндегі дөңгелектерді іздейді мен қытайға барып көрсеттім да окахамада мына 570 семьдесятый бес жүз дөңгелегі бар екі жүздің дөңгелегі бар ланде эскалайттікі бар жаңағы бар осылар осылар бірақ екі жылғы екі мың он төртінші жылғы landуе екі жүздер қазір йокохама алмайды сондықтан біз соған дайын болуымыз керек осыны мен зерттей келе екі мың он алтыншы айттым сөйтіп олар сәл менмен, ыыы мен, ә, үлкен жиналыстар болады менімен келіспеді жоқ ол дұрыс емес бұл размердер премиум сегменттің компанияларының еншісінде жоқ содан кейін олар айтты маған давай сен қалай дейсің ол дөңгелекті сол размерді жасайтын қалып бар қалып болады сол қалыптың бағасы жүз мыңдай доллар тұрады бір ақ қалып мен сатып алып берейін дедім қалыпты менің троянг тарсқа жасаған инвестициям бірақ әр дөңгелектен бір доллардан маған төлеп жүз мың өтергенше менен басқа ешкім алмайды ол размерді келістік келісім шартқа қол қойылды екі жүз сексен бес алпыс он сегіз деген размерді мен патентовать етіп алдым қалыпты сатып алып бердім өзім жылына екіден үш мың дөңгелек сатып аламын солай қазір биыл қалыптың бағасы өтеді да екі мың он сегізден бастап троянг менің айтқан сөздерімді құптай бастады и содан кейін мен анау мынандай сырымбек едім ғой мына дәрежеге сатып шықтым мына дәрежеге профессионалдығымды көрсеттім енді размерді дұрыс зерттей алатын дәрежеге жеттім сол кезде олар мені жаңағы размердерді зерттеу және әлемдік ыыы ә, деңгейдегі сатылымды көбейту мүшесі қылып алдым мен инженер болып құрған. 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 мен, мен профессиональный түрде дөңгелектің білетін маман болдым олай дейтін мен көптеген кезде әлемдегі болып жатқан көлік саласына байланысты ы выставкелерге өте көрмеге өте көп қатысамын сол арқылы мен өзімді оятқым келеді да жаңағы женева автомотор шоу бар Ө, өте үлкен көп дубайда болады женевада болады ең үлкені әлемдегі женева содан токио автомотор шоу деген болады женеваға келген кезде сол жылғы шыққан көліктер қандай дөңгелек киіп шыққанын көре аласыз соның бәрін мен зерттеп осыдан бастап юкахамаға да мен айта бастадым е көп сіздерде мынандай размерлер шықпайды мынау мерседеs бmb көліктері ә, алды бөлек размер арты бөлек размер келеді осыны көбейтсек деген сияқты содан бастап олар маған жүріп тұруыма қаражат төлей бастады мен оларға айтамын мен женева автомотор шоуға барамын маған женеладан машина дайындап беріңдер мен ә, баруым керек мен шаршамай баруым керек бизнес класспен шығуым керек мен бес жұлдызды қонақ үйде жатуым керек осы тақауырдарды мен оларға қоя аламын сөйтіп қойғандықтан олар жаңағы жылдық бір отыз рет ұшуға маған екі компанияны қаражат береді сондықтан осының бәрін ала келе ә, қарасаңыз ол компанияларға да дұрыс адамға инвестиция салып жатқаны көріне бастады mm -hmm. тест драйв өтеді тест драйвқа барған кезде ә, европаны мысалы маған көлік береді он шақты мың километр мен сол көлікпен жүріп өтемін да ана аяғындағы дөңгелекке анализ жасап беремін осындай дәрежелер арқылы мен екі компанияның да сеніміне кірдім қазір қытайда ә, бір қызық жағдай бар қытайдағы мен бәсекелес компаниялар жалпы дөңгелек шығаратын компаниялар көбі дака моторс деп тани бермейді тау деген фамилия ол жерде жаңағы бір троянговдың өндірісіне үлес қосқан фамилия ұқсап тұрады сондықтан ерекше мен бары жатқан кезде бір қытайдың екі үш үлкен өндірістеріне барған дөңгелек шығаратын кәдімгідей құрметпен бұл кісі дөңгелекте профессионал деген сияқты құрметпен күтіп алады да тау келе жатыр тау келе жатыр ол мен мысалы компанияны өзімнің барған кезде дако моторс визиткасын бермеймін басқа компаниялардың визиткасын берсем де анау бір ә, спорт трак деген дөңгелектің үлкен өндірісіне бардым бірақ мен бара жатқан кезде өзімді айтпадық ана жерде аудармашы адам біз екі адам болып келеміз сіздердің өндірістеріңізді көреміз сол со so, бардық сөйлестік әңгімелестік өндірісін көрдік ә, бағаларын алдым ке, сол кезде мен визитканы бердім да олар ә, мені елеген жоқ басында бір менеджермен ә, сату бөліміндегі менеджермен кездестірді. Кездестім. содан айттым ризамын сіздерден алуымыз мүмкін біздің компания алып компания мен сол компания жұмыс істеймін мынау мен ы ә, жаңағы визиткам деп беріп кеттік Кеткесен кейін екі күннен кейін анау переводчик ыыы ә, жаңағы аудармашы пекинде тұрады олар айтады уақыты болса тау біз пекинге барып біздің бастықтар жолықса андай өздерінде әттегін ай болған да с мен күлемін да ана бағаламаған басында мен өзім ойладым көрейінші солай шынымен ә, қытайдағы дөңгелек өндірістері мені біле ма дегенді а, олар мен кеткеннен мен жаңағы берген визиткам арқылы мен қарап көрген такo моторс tti грoup маған тиесілі екенін көрген траянглдың қырық жеті мың дөңгелегінен бір миллион дөңгелекке біздің компания шығарғанын көрген солай олар біздің аудармашыға жалынды біз өте бизнес істегіміз келеді ол кісімен бірігіп жұмыс жасағымыз келеді біз партнер болғымыз келеді ыыы көптеген ііі ә, нені сол кісілердің айтқанына қарай жұмыс жасайық деп мен өзімді сынау үшін жол жөнекей ол компанияға кіріп көрдім сондықтан бұл жерде де жаңағы ыыы ә, маман әр адам өзінің істеген жұмысын маманы болу керек та біз қайтеміз бізде бір жаман әдет бар өскен кезде шашылып өзіміздің жұмысымызға мән бермей кетеміз қалай болса солай шашылып кетеміз шашыраңқы жүреміз жоқ біз табыс көзін тауып жатқан жұмысты шашып алмауымыз керек біз тұрақты жинақ ұстауымыз керек көптеген ағаларымызды мен білемін үлгі алып жүрген ағаларымыз қаражатты дұрыс басқармағандықтан банкротқа кеткен осыдан біз аулақ болуымыз керек керемет жалпы ол алып компания сізге ғана керек емес сіз де оларға керек болып тұрсыз ғой әрине, әрине. сіз айтып отырған бағағы тау демекші сіздің фамилияңыз репутациясы жақсы да олардың ә, сеніміне ие сол себепті енді біздің көрермендердің барлығына айтамын жалпы көз алддағы кішкене қомақты қаржыға алданбай иә өте өте дұрыс ә, қазіргі және болашақтағы репутацияңыз мынау көз алдыңыздағы кішкене қаржыдан анағұрлым қымбатырақ иә yeah. yeah. жалпы жаңадан бері әңгіме қозғап жатырмыз дөңгелек жайлы сіздің ең үлкен негізгі бизнесіңіз жайлы ә, бұл енді ә, біз битb бизнес деп айтамыз компания мен компания арасындағы қарым қатынастар ал соңғы уақыттара біз куә болып жатырмыз мынау көлсай жақта биtуc бизнес иә жеке адамдарға арналған бизнесті бастадыңыздар бұл салаға қалай кірдіңіз қалай анализ жасадыңыз осы жалпы мен өзім бітірген мамандығым экономика және туризм соның ішінде туризмдік <рес> экономиканы басқару адам ә, компаниясы көтеріле келе бір қаражат пайда болады сізде басқарылмайтын игерілмейтін ол қаражатты көзін дұрыс тауып салмасаңыз ол қаражат ыыыы ә, қандай сізді жалқаулыққа әкелуі мүмкін мен әрғашан ә, қаражатты басқарған кезде бизнестерді зерттеп сәл болса да басқа салаға салып қойғанды жақсы көремін сол сияқты жаңағы баспақанаға салдық ә, медицина жағына салдық ә, мал шаруашылығына салдық ә, кішкентай өндірістерге салдық солай келе енді бір қызығушылық таныттым өзімнің мамандығым туризм е мен неге қазақстанның ә, бір жақсы жеріне қаражат салып туризмді дамытпасқа көрейікші бақ сынап солай ә, досымның ә, жері болды ә, сол жерге біз қаражат салып туризмді бірге дамытқанға келістік жалпы мен бизнесі бастаған кезде ыыы ә, екі адам үш адам болып бастағанды жақсы көремін егер де екінші адам ба үшінші адам шығатын кезде пайдасы мен өзінің ыыы ә, пайызын сатып алып оны да көңілді шығаруды жақсы көремін енді бизнес сол ғой ә, жеткен жерінде сата білу керек бизнесті өсіру керек сата білу керек сол сияқты көлсайдағы досымыздың жерін пайдалана отырып біз ыы ә, елуде елу сол жерге мен қаражат салып жұмыс бастадық ә, енді әлі толық ашқан жоқпыз бірақ кеше Сарағашта болдым алдында астанада болдым оның алдында жаңағы осы Қазақстан біраз жерлерінде болдым әйтеуір танылып жатыр маркетингісін дұрыс пайдаланып ватырмыз деп біз ойлаймыз енді бірақ ә, менің есебім бойынша ыыы екі мың жиырма жылы қазақстан туризмде әлемдік алдыңғы деңгейге шығу керек өйтетінім жаппай әлемдік деңгейдегі туристер мынау жақсы құрылыс көру жақсы өркендеген мемлекеттерді көру ол артта қалып барады енді адам демалып табиғатпен сырласатын туризм дамып келе жатыр біз ә, мынандай жан жағымызды айналамызды қараймыз да неге мына локацияны таңдадық біз біз мынау табиғаттан біз бәрібір энергия аламыз мынау мұна табиғаттан ашылып сөйлейміз сіз екеуміз қазір бір төртбұрыш қабырғаға ә, кіргізіп буып қойса бізде мынандай ашылып сөйлей алмайтын да едік жалпы әлем кеңдікті аңсап жатыр кеңдік не біз қазақстан кеңбіз біз қазақтар отырамызда да төрт бұрыш үй салсақ та дәу үй саламыз ә, далада жүрсек те ұзаққа қараймыз сол бір қасиетіміз бар біз ұзақты ойлай аламыз да осы қасиетті жоғалтпай біз кеңдікті аңсап біз өзіміздің табиғатты бұзып алмайтын туризмді дамытуымыз керек экологиялық туризмді дамытуымыз керек сондықтан біз жаңағы көлсайды таңдадық қазір осы жақында ғана ә мәдениет және спорт туризм министерствосында туризм жауаптанған ә, вице министр зам министрі ағамызбен ағамыз бен жолықтық ол үстінде үкіметтің қазір туризмді алға қалай дамытқай мен сөйлестік қазақ туризм деген компания бар мемлекетке қарайтын қазақ туризммен жолықтық қазақстан туризміне сіз қандай үлес қосасыз біз қандай үлес қосамыз содан жақсы бір ә, ыыы қазақ ашылыпты деген олармен де жолықтық ол жерде де ыыы ә, ол кісілер барлық мүмкіншілікті айтып жатыр тек бізде ә, көрсететін бір екі зат емес ашылмай жатқан қаншама дүние бар өзіміздің мемлекеттің азамат азаматшалары көрмеген дүниелер бар да соны біз әртүрлі бағада дұрыс көрсете алуымыз керек жаңағы көлсайға келетін болсақ біз кемпинг деп ұйымдастырып жатырмыз гест хаус деп ұйымдастырып жатырмыз деп жатырмыз bip хаус деп жатырмыз осыны бөліп жатырмыз келген адам өзінің қаражатына сәйкес көңілінен шығатын демалысты алып кету керек біздің тарихымыз бай біз ата бабамыздан келе жатқан ө, не бір салт дәстүрлеріміз бар жаңағы шымкентте менің бір досымның рестораны бар сандық деген барсаңыз қазақта сондай тағамдар болғанын танытып жатқанына риза боласыз ол жерде қаражат емес жаңа сіз Өзі өзіңіз негізі халықаралық деңгейдегі бизнестен басқа жеті сегіз бизнес ә, бар деп айттыңыз ғой менің ойымша ыыы ә, бұл антикризистік бір әдіс амалдар сияқты сезініп тұр маған ол шынымен де солай ма енді әрине ә, бұл былай ғой ә, біреу құлдыраса екіншісіі көтеру керек жалпы тұр қималиә сонда әрине анау қалған жетеуі бірігіп бір дако моторс пен титайға жетпеуі мүмкін жетеуі бір. бірақ олар баспалдақпен тәй тай басып келе жатқан бизнестер ғой екіншіден ыыы ә, біз ол бизнеске қаржыға ақша салдық қой ол өзін өзін өтесе көтеріп өзіміздің команданы қолдана отырып екінші біреуге сатып жіберуіміз мүмкін біз көтере алатын біз алатын үшіншіден біздің ы ә, жаңағы дако моторс компаниясы ыы ә, қағаздық шығаратын ә, рекламаға миллиондаған қаржы жұмсаймыз неге оны өзіміздің баспаханада баспасқа ұрыс ә, біздің компаниядағы жаңағы барлық компанияларымызда жұмыс істейтін екі жүздей адам денсаулығын неге өзіміздің ііі ә, компьютерный томография аппаратқа түспеске клиент өзіміз ғой өзіміз иә екі жүздей жұмыс істейтін адамдар неге біздің қойымыздың етін жемеске жылына неге көлсайға екі рет барып демалмасқа әр бір біріне байлану керек та а бірақ бұл байланғаны шығынды өтеп тұрса да жеткілікті сізде минусқа жұмыс жасамайсыз әрбір бизнестегі командалар бөлек бөлек па жоқ әлде сіз ауыстырып әр бизнесте мен қазір өзіме қарасты 100% проценттік компания жоқ менде енді көп бар көп адамдар ойлайды енді менде робот емеспін ғой сегіз компанияның бәрін басқаратын көп адамдар ойлайды мынау енді не деген тоймайды деген сияқты жоқ мен өзімнің мысалы әр компанияға айына үш күннен екі күннен уақытымды бөлсем де серіктесіммен бірге дамығым келеді әр компанияда кей компанияларда төрт серіктес кей компанияларда екі серіктес деген сияқты әр компанияларда серіктестер бар сол кісілерді бірге басқара отырып сол кісілер үйренгеннен кейін мен басқаруды соларға беріп жатырмын жалпы қазір ә, туризм саяхат демекші қазір ауылдағы өте көп ыыы ә, халық қалаға қарай ауып жатыр оның үстіне қалада оған оларға жетерліктей жұмыс орындары да жоқ ал мен ел, еліміздің көп жерлерін араладым қазақстанда өте тамаша керемет жерлер бар сол ауылдың тұрғындарына олардың бойында бағана бұлақтар ағып жатады жап жасыл жерлер оларға қандай кеңес бере аласыз бір айлық бала шағасын асырауға нәппақасын табатындай қызық нәрсе бар да қараңызшы осы жақында маған бір анаға хабарласты төрт баласы бар ауылдың атын айтпай ақ қояйын сол ауылдан көшіп келген ә, алпыс мың теңге пособие алады сол ана ыыы мен сұрадым сол ауылда үйіңіз бар ма деп иә үйім бар еді неге көшіп келдіңіз сол ауылда отсаңыз алпыс мың теңге аласыз ба пособие аламын сол ауылда сіз басқалай да бірден жұмыс жасап отыз қырық мың теңге табар ма едіңіз табатын едім алматыға келіп не істеп жүрсіз ол кісі айтады мен сол алпыс мың теңгені қайтып қаражат таппай жатырмын отыз мың теңгені тұрып жатқан временкама жұмсаймын дейді а қалған отыз мың теңгені наныма жұмсаймын дейді да маған көмектесші дейді мен ол кісіге енді түсіндіріп айтқандай болдым ұрысқандай да болдым қараңыз деймін не үшін көшіп келдіңіз сұрақ осыған жауап менің балаларым жақсы жерде өссін жақсы дүние көрсін деп көшіп келдім жақсы жерден білім алсын деп кө қателеседі де ол кісі мен түсіндірдім үйіңіз бар мүмкіншілігіңіз бар сол ауылда өсіп өніп көркеюіңіз керек алматыда дым жоқ өсіп өнетін көркейіп жақсы нәрсені көретін де жоқ сіз егер сол бір екі бөлме временканы жалдап алып тұрсаңыз сол ауданның адамдарымен сол деңгейде тұрып өмір сүріп жатсаңыз ол жерден сіздің балаңыз алматының білімін мен бі, жоғары білім деп айта алмаймын hmm. алматының мынау именно қазіргі ә, білім департаментінің істеп отырған жұмысы маған мүлде ұнамайды ә, қаржылық басқарудары білім департаментінің қаржылық басқарудары мен сынға алсам тізіп ала алатын едім бұл ә, қарасаңыз өте төменгі дәрежеде бұл жерде білім алуға болады сен төрт жүз мың бес теңге ыыы жекеменшік мектептерге төлеп білім алсаң мен айта аламын мынау шоқан қазақ түркс қазақби биден алуға болады басқа тамыстан алуға болады көп та ал сен оған кіріп оқыта алмасаң балаңды жаңағы жергілікті мектептердегі мынау мен мектептерді көп аралаймын көріп жүрмін деңгейі өте төмен алматыдағы мектептердің жиырма бес жыл директор істеп отырған адамдар бар е, ол қандай білім орда ол сондықтан мен енді ба, жаппай топырақ шашпаймын осындай жерге келіп өркениетті аңсап келу дұрыс емес ауылдан да шыққан балалар жарып жатыр сондықтан ауылды кемсітуге болмайды сол ауылда отырып нәпақасын тауып келсе сол жақсы еді егер ауылда отырып ұлын және ұяға қызын қияға қондырып жіберген кезде өте дұрыс болатын еді сол ұл келіп мына жақта жұмыс істеп басқа компанияларда жетілгенде өзгеше болатын еді қазірғыдай төрт баламен екі бөлмелік временкада отырмайтын еді осыны жаппай халық барахолканы жағалап нәпақа табамыз деп біз төменгі деңгейге кетіп жатырмыз көптеген адамдар қаражат сұрап жазады мысалы сонда мен айтатын ауылды жерде мүмкіншілік көп Үха. саты деген ауыл бар жаңағы көлсайдың жанында ә, бір ұйып отырған ауыл өте көп қаражат тауып отыр туристерден әрбір ауыл сондай мүмкіншілігі бар бірақ береке болу керек кей ауылдарға барсаң екі атаның баласы бір бірінің үйіне кірмейді берекеліктен кетіп қалған да осы бізді қынжылтатын нәрсе қазақта бір жақсы қасиет қана қалды өзі қандай қасиет бір үйден бір ауылдан бір лидер шығады сөйтеді бәрін сүйреп жүреді и ұмытып кетпейді ағайын туысын осы қасиеттен біз айырылмауымыз керек қазір көрмей атқан жоқ, біз ағасы әнісін сотқа беріп әкесі баласын сотқа беріп атқандар көп бұл деген жағасы ұстатарлық сұмдық қой сондықтан біз нау берекені ажыратпауымыз керек береке әрғашан дұрыс болу керек жалпы сәке өмірде және бизнестегі негізгі принципіңіз қалай ұстанымыңыз жалпы мынандай ғой бизнес қаражат тауып дұрыс басқару ыы соған сәйкес халыққа көмектесу өмірдегі ұстаным адам болып келдім адам болып өту ғой одан мынандай анадан қалай тудық біз өзгермеуіміз керек біз дүние біткенде өзгереміз дүние жоқта қайғырамыз ол дұрыс емес ыыы қазіргі сырымбек тау бізге белгілі дәл бүгінгі сырымбек тау он жылдың алдындағы сырымбек тауға қандай кеңес берер еді ыыы он жылдың алдындағы сырымбекті ма так ә, ыыы қалай айтсам мен айтар едім Ө, көп уақытыңды ыыы ә, жаңағы жұмыс жасадық қой он жыл көп уақыт сол жаққа өтті енді жаппай уақытты реттеу деген уақытыңды дұрыс ретте дейтін едім уақытты дұрыс әлі күнге дейін мен кейде уақытты дұрыс ретте алмаймын семьяға бөле қаласың ыыы ә, қоғамдық істерге бөлген уақытың кейде өзің білмей көп уақытын жұмсап қойып бизнеске бөле алмай қаласың сондай уақыт ретте ғой сіздер билбордты жақсы қолданасыздар жарнаманы сонда ә, жасайсыздар егер де бүкіл қазақстан көре алатын ауыл ауылға билборд қоя алсаңыздар ол билбордқа не деп жазатын едіңіздер ол адал бол аман бол деп жазатын адал бол аман бол жақсы ал ә, жас бизнесмендерге қандай кеңесіңіз бар жалпы сол бұл адалдық ең адамды дамытатын содан кейін біз бизнесті жасаған кезде жаңа адалдықтан аттап кетпеуіміз керек жаңа көп адам бұдан ұрдақ басам, жырдақ басам, ұтып кетсем деген мақсатпен бастайды осы құлтыратады да адалдық адалдық алдыға тәрбиелейді адамды мен өз бір жақсы көретін сөзім бар соңғы кезде көп адамдар қолданып жүр тұғыры биік тұлға деген тұғыры биік тұлға болу үшін ол адам адал болу керек сонда тұғыры өседі тұлға болу деген жаңағы тұлғалықты қалыптастыратын дүниелер бар егер де сен ойыңда жаңағы дінде де бар шаңның тозаңындай тәкаппарлық болса сен жұмақтық емессің деген сол сияқты сенің бойыңда тәкаппарлық жаңағы ішінен бір жаманшылықты ойлап тұратын адам болсаң саған тұлғалық ешқашан қалыптаспайды м а күнделікті режиміңіз қалай жалпы таңнан кешке дейін күнделікті қайталанатын әдеттеріңізді бөлісе аласыз ба жалпы енді мен ә көбінде өзім тырысамын кешкі алтыда үйге келуге бірақ көбінде орындалмай қалады ыыы жалпы бір менде бір не бар бір жағынан жақсы қасиет бір жағынан жаман қасиет өте көңілмін біреу көңілін адамның көңілін қимаймын ыыы сөйтеді де болмайтын кездесулер болып қалады бір а, түкке тұрғыс әй қойшы адам ғой ол уақытымды бөлейін деймін де ыыы ә, режимді өзіме қойсам жаңағы таңда алтыда тұру керек па мен тұра беремін төртте тұру керек па тұра беремін ондай бір ұйқы басып кеткен режим жоқ менде бірақ күнделікті режимді шамамның келгенше көп салаға жеткізгім келеді жаңеғы дөңгелек саласына кіріп шығуым керек тағы салаларға кіріп шығуым қоғамдық үлеске енді көп мен көптеген қайырымдылық қорда мүшемін оларға да кіріп шығуым керек сондайдың бәріне жеткізгім келеді және де үйге келген кезде бала шағама да уақыт арнағым келеді семьяма уақыт арнағым келеді анама уақыт арнағым келеді кейде сол уақытты дұрыс басқара алмағандықтан осы жетіспей жатады да күнделікті бір қатып қалған адамдар жазады ғой мен таңертең тұрамын былай былай істеймін ондай режим жоқ менде өйткені кейде өзім ойлаймын өйтіп жазатын болсақ мен сырымбекті байлап тастайтын сияқтымын да анау қураттың басын жіберсең шабады ғой сол шаппай қалатын сияқты сондай сезіледі маған онсызнда онсыз да жалпы өмір <плес> жоспар, жоспарлы ғой <ойды. плес> таңертең тұрып кеште түскі yeah. тамақ кешкі тамақ барлығы yeah. жоспарлы ол жоспардың үстіне жоспарды қысып тастса шынымен де иә сол анау жігер қайратты басып тастауы мүмкін көп hmm. адамдар айтады сен жоспарлау керексің сен жазуың керексің жазып сызған экономикаға жақсы оны қаражатты басқарған кезде жазып сызған жақсы да ал уақытты сіз жазып сызып басқарсаңыз келістік мысалы сіз екеуміз он бір жарымда келістік он бір жарымда ол менің міндетім бірақ одан кейін мен мысалы е кездесуімді үшке қоямын да одан кейінгі уақытымды мен жаңағы при дейді ғой әр қалай қою керек та а бірақ бүгін мен мысалы үйге қонақ шақырдым кешкі ауызашарға мен сағат жеті жарымда үйде болуым керек өзіңізді қалай ыыы дамытып отырасыз қандай каналдар бар мысалы кейбіреулер іі кино көреді кейбіреулер кітап оқиды үлкен кісілермен кездеседі мен өзіңіз кітап оқығанды жақсы көремін ыыы бірақ соңғы мында бір екі ай болды бір екі кітапты уәде бергенмн бақытжан бұқарбай деген жігіттің күміс кітабын оқыдым да бір он он шақты бет уақыт шықпай кетті жалпы шетелдерді көп көріп кедей мемлекет і бай мемлекет и сол елдің адамдары қандай тамақпен қоректеніп жатыр сондай зерттеулерді жасағанды жақсы көремін әлем қайда дамып әлемде қандай өзгерістер болып ватыр соларды қараймын ал көптеген ыыі қаражатты басқарған жағдай адамдарддан үл ала бермеймін мен оны өзім аса ұната бермеймін бірақ өсіп келе жатқан ә, жақсы басы істейтін ұрпақтардан жастардан үлгі аламын оны мен ә, маған қызығы мынау университет оқып жүрген және де іі орта мектеп оқып жүрген ә, олимпиададан чемпион болғандар осылардан мен ақылдасып ә, ақыл сұрағанды жақсы көремін неге олар арам ойламайды бірінші екіншіден оларда тың идеялар келіп жатыр да ал біз сізде менде біз ойлаймыз біз өзіміздің дәуірде өмір сүріп біз <күйін> наоборот біз ә, қарттар дәуіріне кетіп бара жатырмыз да біз олардан қалып бара жатырмыз қазіргі жастардың ойлау қабілеті басқаша басқаша иә сол жастардан да біз үлгі алуымыз керек біз қашанғы ақыл айта береміз жалпы қателікке көзқарасыңыз қалай қателікті қаншалықты жиі өткізесіз қателікті ә, жиі енді өте жиі деп айта алмаймын ә, бірақ әр қателіктен сабақ алу керек қателік болмайтын адам жоқ қателік болып тұрады бірақ қателікті қайталамаған ең абзалы да сондықтан қателікті қателік болды ма сабақ алу керек мен енді көптеген қаржыны басқарған кезде жәңе адамдардың көңілін қимай қаражат беріп қоямын олар қайтпай жатады осыны енді қанша таяқ жесем де енді ол бір алланың жазғаны шығар қоя алмадым енді ыыы он жылдап жиырма жылдап төленбей кел жатқан қарыздар бар енді ол бір бұйырғаны шығар керемет алтын уақытыңызды ажыратып жақсы кеңестермен бөліскендеріңізге рахмет алла риза жақсы